Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге езілмейтін, осылай дара-дара әдемі болып пісетін тефтелидің жасалу жолымен бөлісемін. Мен каналым жоғалтып алмас үшін ең бірінші каналыма тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Ең бірінші бізге пияз қажет болады. Бір дана пиязымызды ұсақтап турап аламыз. Және де қызыл болгар бұрысы, кез келген болгарский қолдансаңыздар да болады. Егер жоқ болса, қоспасаңыздар да болады. Және тамақты өте әдемі көрсету үшін сәбізді осындай ирек пышақпен кесіп алсаңыздар, тағамдарыңыз өте дәмді әрі әдемі болып көрінетін болады. Бізге бір дана сәбіз және де 2 дана картоп, барлығын осы әдемі болу үшін ирек пышақпен кесіп алдын ала дайындап алдым. Енді тағам жасауға кірісеміз. Бірінші қызып тұрған қазанымызға сұйық май құямыз. Қызып тұрған майға пиязымызды салып, қып-қызыл етіп қуырып алыңыздар, сонда сорпаларыңыз әдемі болады. Ең бастысы пиязды сарғыш түскен енгенше жақсылап қуырып аласыздар. Артынша болгар бұрышымен сәбізді салып, тағы да жақсылап қуырып аламыз 2-3 минут шамасында. Содан соң картоппен бір дана қызанақты ұсақтап турап салып жібердім. Егер қызанақ қоспасаңыздар, томат пастасын салуға да болады. Жақсылап қып-қызыл етіп қуырып болған соң үстінен су құямыз. Көз мөлшермен керек мөлшерде өздеріңіз құйсаңыздар болады. Қақпағын жауып қайнатуға қоямыз. Оған дейін біз тефтели жасауға кірісеміз. Бір дана пияз қажет болады. Пиязды блендермен не істеңіздер де болады, немесе мен сияқты пиязды ұсақтап турасаңыздар да болады. Блендер болса, блендермен өте керемет болып шығады. Мен пиязды ұсақтап турап дайындап алдым. Бір дана пиязымызды ыдысымызға саламыз. Тартылған етімізді артынша салып аламыз да, және де жақсылап жуылған күрішімізді артынша салып, татымына қарай тұз, қара бұрышымызды салып, кез келген дәмдеуіштерді салсаңыздар да болады. Мен тек тұз бен қара бұрыш салып, жақсылап араластырып алдым. Осы уақытта сорпамыз қайнап шықты. Сорпамызды ашып, дәміне қарай тұзымызды салып, өзіңіздің кез келген ұнататын дәмдеуіштерді салсаңыздар болады. Мен осы дәмдеуішті салып, астын баяу отта 15 минутқа қайнатуға қойып қойдым. Оған дейін біз тефтели жасайтын боламыз. Тефтелидің құпиясы дәл осылай лақтырып тұрып жасау керек. Сонда тефтелилер бір-біріне деген бекем болады. Сорпаға салған кезде бір-біріне ашылып кетпейтін болады. Және де ең бастысы сіздің тартылған етіңіз майлы болмау керек. Сол кезде сіздің тефтелилеріңіз өте әдемі шығады. Барлығын өзіңіздің қалаған пішінде осылай дөңгелек етіп, барлығын осылай дайындап аламыз. Қараңыздар, өте әдемі болып шықты. Енді осы тефтелилерді сорпамыздың астын қатты етіп қайнатып қоямыз. Қатты қайнатып тұрып салу керек. Асты баяу болып қалмау керек. Дәл осы астын қатты қойып тефтелидің бәрін саламыз. Салғаннан кейін сорпа бір қайнап шығады. Бір қайнап шыққаннан кейін баяу отқа қойып 20 минутта қайнатып пісіріп аласыздар. Біздің тефтелилеріміз осылай әдемі болып, дара-дара болып пісіп шығады. Осымен біздің тағамымыз дайын. Осылай қонақтарға, өздеріңізге дәл осылай жасап ұсынсаңыздар болады. Өзіңіз ұнатқан ас көктерді салып ұсынсаңыздар тіптен әдемі әрі дәмді болып шығады. Менің видеом сіздерге пайдалы болса, лайк басып төменге өз пікірлеріңізді қалдырып, егер каналыма тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Назарларыңызға үлкен рахмет, сіздермен болған ләззат.